Армардақтаға айын қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Жаңа апта жағымды жаңалыққа арайлы сәттерге толы болсын. Бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпен біз кезекті керемет ән шашу айдарына берсек. Құрметті көрермен, төл арна қосулы болғай. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Азамат Шынаров, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрінің әртісі, сонымен қатар өнертану ғылымдарының магистрі. Сонымен қатар құрметті көрермен, ертең 24 мамыр жайық елінің дарындары Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық оркестрінің әртісі, халықаралық конкурстардың лауреаты Азамат Шынаров пен Қазақстан Республикасының құрметті азаматы дирижер Меруерт Мұқанованың елге тағзым атты шығармашылық кеші өтпек. Ұлттық өнер ұлықталып, күй күмбірлейтін кеш туралы бүгінгі студия қонақтары сіздерге толық ақпарат беретін болады. Ендіше құрметті меймандарымызбен сіздерді таныстыра кетсек. Жалғасбек Бегендіков Нұрғиса Тілендиев атындағы мемлекеттік академиялық фольклорлы этнографиялық Отырар саз оркестрінің дирижері, сонымен қатар Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының профессоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Қош келдіңіз. Сонымен қатар бүгін бізде қонақта Еркін Нұрымбетов, Харифолла Құрманғалиев атында облыстық филармониясы, сонымен қатар Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері және көркемдік жетекшісі, құрмет орденінің иегері, мәдениет саласының үздігі. Қош келдіңіз. Сонымен қатар жаңа ғана айтып кеткен елге тағзым атты шығармашылық кештің иелері бүгінгі қонағымыз Меруерт Мұқанова, Ақжауын академиялық камералық оркестрінің дирижері, Қазақстан Республикасының құрметті азаматы төс белгісінің иегері. Сонымен қатар Азамат Шынаров, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық халық аспаптар оркестрінің әртісі, өнертану ғылымдарының магистрі. Құрметті қонақтар, күн шуақтың бағдарламасына қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет шығар, иә? Рахмет, жақсы. Тамаша. Енді жаңа ғана айтып кеттік қой, ертең 24 мамыр Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театрында керемет елге тағзым атты шығармашылық кештеріңіз өтпекші. Кеш туралы өздеріңіз айта кетсеңіздер, кімдер қонаққа, кімдер келеді, сонымен қатар кештің ерекшеліктері жөнінде. Өзіңіз бастап жіберіңіз. Рахмет, біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Мынау енді біз анау Алматыдан былай айтқанда ат терлетіп келіп осы бұл енді біріншіден елге деген сағыныштың әсерінен туған кеш деп айтуға да болады. Біз осы Алматы шаһарына кеткенімізге биыл 10 жыл болыпты. Оның бір жағынан есеп беру концерті деп айтсақ та болады ғой. Иә, сол жиған терген білімімізді енді барынша
жан-жақты көрсетуге тырысып, бағып, осы концертті ұйымдастырып отырмыз. Енді бұл жерде мен ең әуелі осы концерттің ұйымдастыруына байтықанда қолғабыс берген, көмек берген осы мәдениет біздің облыстық мәдениет басқармасы, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы біздің филармониямыз бар. Оның жетекшісі мына дәулеткер оркестрі бар. Оның жетекшісі Еркін ағайымыз. Осы талай жылдар Еркін ағайымыздың қол астында дәулеткер оркестрінде біз өсіп, өніп шыққан болатынбыз. Енді бір жағынан осы ағайымызға да сәлем беріп, оркестрімізге де сәлем беріп, осы бірлесіп үлкен концертті осы Қадиша Бөкеева атындағы театрда жоспарлап отырмыз. 24 мамыр 19:00-де. Құдай қаласа, барлық жерлестерімізді шақырамыз концертке. Тамаша. Енді Меруерт ханым, сізде осы жайық елінің тумасысыз ғой. Енді осылай туған жерге келіп, үлкен концерт беру, есеп беру концерті деп жатырмыз. Ол да бір үлкен жауапкершілікті қажет етеді ғой. Қорқыныш, жалпы қобалжу бар ма? Енді біріншіден құрметті оралдықтар, үлкен рахмет айтамын осы жылы қарсы алып жатқандарыңызға. Бағана Азамат айтқандай, үлкен сағынышпен келіп жатырмыз. Ең басында алғаш жұмысқа кіріп, ол кезде жаспыз. Дәулеткерей оркестрінде қызмет еттік Азамат екеуміз. Осы оркестрде көп нәрсе үйрендік. Осы оркестрден бастап мүмкін дирижерлік мамандыққа қызығушылық басталды. Еркін ағайымызға, қасымызда жүріп, сол көп нәрсе үйрендік. Енді концерттің бағдарламасы жайында айта кетсем, бағдарламада Құрманғазы, Динаның күйлері, Мұхиттың әндері, және де қазіргі Қазақстанға танымал композитор, джаз композитор Арман Жайымның шығармалары болады. Енді кеште кімдер өнер көрсетеді, осыған тоқтала кетсе, мінекей құрметті қонағымыз келіп отыр бұл студияға. Мына енді елге келіп отырған жаңа ішіміз тулап отырды. Бұл енді сағыныштың белгісі ғой. Енді келіп отырғанда бұл концертке қатысушылар мінекей төрімізде біздің ұстазымыз, жалпы енді бағана келе жатырғанда да әңгіме болып жатыр ғой. Бұл кісі енді артық айтпас едім, кең байтақ Қазақстанның дирижері деп. Ағайымыз ұлы тұлға. Жаңада айтып отыр ғой, Нұрғиса Тілендиевтің көзін көрген сол кісінің... Сіздер енді маэстро деп атайсыздар ғой? Біз бұл кісінің маэстро дейміз, осы кісіден тәлім алып жатырмыз жаңағы профессионалдық тұрғыдан деп айтса болады. Ағамыз тонау Алматыдан үлкен басымен бізді қолдап осы концертімізге қонақ болып келіп отыр. Жалғасбек Бегендиев. Тамаша. Енді Жалғасбек өзіңізге де сөз кезегін берсек, енді төл өнердің қасиетін, құдіретін терең түсетін шәкірттеріңізді қолдау үшін арнайы келдіңіз ғой. Жалпы шәкірттеріңіз жөнінде бір-екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Рахмет. Енді біріншіден бұл Батыс Қазақстан облысы бір нағыз өнер тұлғалардың туған жері ғой. Сол себептен осы уақытқа дейін қанша біздің ұлыларымыз бар, өтті, қазір бар, алдағы уақытта келеді де. Сол осы өңірдің азамат пен азаматшылары, мінекей Азамат пенен Меруерттің елге келуі. Енді үлкен қала Алматыда жұмыс жасап жатыр, оқуды. Енді осы жерге ел келіп жатқаны кейін осылар енді екеуді мен шақырдым. Ағай, сіз де бізге бір жүріп бір елдің арасында болып, бір өкінің бөдері жетіп, халықпен қауыш деген кейін мен қарсылық білдірген жоқпын. Келдім. Келгенде де бұлар соған лайықты тұлғалар қайғайсыда. Енді мен тұлға деген сөзді сәл артықты айтып атқанда шығасын, бірақ мен аванспен айтып атырмын. Себебі Азаматтың домбашық өнерін жаңа Ахмедиярдың Қуаныш күйінен байқап отырсыздар. Жалпы домбашылар көп, күйшілер көп, әркім өз орны бар. Мысалы үшін, ешкім бөліп алмайды. Мынау 5-ші домбырашында, 19-ші домбырашында ешкім айта алмайды. Әркім өзінің ойнаудағы... Өзіне тән ерекшеліктері бар дейсіз ғой. Стилистикасы мен өзінің сондай жағдайы бар. Сол себептен Азаматтың өзінің күйшілігі, ол енді бір... Ол домбырашылардан, тіпті домбырашы оның мейлі пианист болып, мейлі дирижер жасанды мамандар да болады. Ел оқып шыққан. Болады табиғи, мысалы үшін деймін да. Ол табиғи біздің күйшілеріміз, сол біздің аталарымыз,
соқырмаға зейнеден бастап, табиғи адамдар ғой, мысалы, олар нотон мен оқымаса да, осы қазақтың тұлғалары болды. Соғысып, сол ізден келеатқан кішкентай жасынан осындай қалыптасқан азаматтар бұлар. Сол себептен енді мен консерваторияға Құдайға шүкір 40 жылдан аса уақыт қызмет жасап келеатырмын. Оның ішінде жолық кафедрада қызмет жасап келеатырмын. Сол себеп сол жылдар ішінде көп деген шәкірттер дайындадық. Бұл дирижерлік деген мамандыққа мен сәл бұрылып кетемін. Дирижерлік мамандық деген ол енді сирек мамандықтың бірі. Және бұл элитный мамандықтың бірі қазір тілді айтсақ. Дұрыс айтасыз. Ол біздер енді домбырашыны концертте бір шығарғанда 20 домбырашымыз шығару мүмкін, 18 қобыз шығару мүмкін, 15 пианист шығару мүмкін, скрипач сонша шығару мүмкін. Бірақ композитор және дирижерлік мамандықтар олар дара-дара кетеді. Біреу және жыл сайын да болмауы мүмкін. Сол себептен бұл енді қазір біздің нарық тілімен айтсақ штучный товар деп айтамыз. Енді мен айтайын дегенім, бұл енді осы Құрманғазы колледжін бітірді, осы жерде консерваторияны бітірді, магистратураны бітірді Айгүл Үлкенбаева, Айгүл домбырашының класынан. Енді соның бәрін өзі ойға сыйғызып, санаға сыйғызып, бір диплом бар консерваторияның, магистратура диплом бар, қайтадан консерваторияның бакалавр дейді, қазір консерваторияға түсіп, яғни опера, симфониялық, дирижерлық мамандық бойынша менің класымда оқып жатқан азаматтың бірі. Себебі оған ол дирижерлік мамандыққа уже бір консерваторияны бітіріп, магистратураны бітіріп, бір ойынды толыстырып келіп, соның өзінде арғаты сол аяғынан тұрып кетсе соның жақсы. Енді қазір соның екінші курсында оқып жатыр. Менің класымда дирижерлік мамандық бойынша жетістігі жаман емес, тіпә-тіпә қадамдары жаман емес. Алда уақытта талайды әлде белестер өтеді. Кеше ғана осы екі күн бұрын емтихан тапсырып келді. 100 балл алып, кафедра түгел жаңағы бір ауыздан сондай үлкен бағдарлама көрсетті. Соның өзі бір үлкен үміт та жас дирижерларға. Себебі арғата кейін анамне дегенде екі жылдан кейін уже Құда қаласа ол дипломды да алады. Бірақ ол диплом алу бар да, оны арғата істі жалғастырып кетіп, оны істеу бар. Сол себептен бізде сол жылдар ішінде талай дирижер бітірді, ол диплом просто қалады. Жо сабағын беріп жүре беруі мүмкін. Бірақ енді қазір үлкен аренада жаңағы қасиетті дирижерлік мінбеде тұру ол екінің біріне беріле бермейді. Ол үшін адамда бір сол музыкалық қасиет болу керек. Дирижерға тән өзінің бір дара жағдайы болу керек болады. Үлкен ұйымдашық қабілеті болу керек. Көркі мен келбеті, білімі бәрі соған сай болу керек болады. Енді сондай азаматтың бірі осы мен үміттенемін. Құдай қаласа жақсы бітіреді деп және республикада елімізде өзінің орнын, енді домбырашылығы өз алдында қалады. Домбырашыны ешкім бұны тартып аламайды. Ол өзінің домбырашы орны бар. Бірақ дирижерлік мамандықты меңгеруі меніңше ол орынды деп есептеймін. Енді мына дирижерлік мамандық бізде тапшы. Мен консерватория 40 жылдан аса істеп кәсім деп жатырмын ғой. Соның ішінде бізде құлағы шүр қазір басқа елдерге, басқа мемлекеттерге тіпті біз Россияның басқана Еуропаны айтпаған өзінде біздің осы баяғы эсенгі бойынша біздің баяғы одақты болған республикаларда мына біздің көршілес мына Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Әзербайжан тағы басқа елдерді айтқан өзінде оркестр мәселесінде, ұжым мәселесінде бірнеше оркестр ашылды мысалы үшін. Ол да болса біздің мемлекеттің алға қойған саясаты, атадан мұра деп келе жатқан жалғасы. Сол себептен басқа біздің әріптестеріміз бізге қызыға және қызығана қарайды жайлап. Ой, сіздерде осынша оркестр бар деп. Мен қазір қарап отырсам, біздің ата оркестріміз Құрманғазы, аға оркестріміз Отырғызсыз. Одан басқа Құдайға шүкір мінекей Тәттімбет 88 жасынан 90 жыл дейін оркестр, басқа-басқа. Енді мен қазір оны айта берсем, ол оркестр бар. Сол қазір 22 оркестр бар екен. Соң мына Шымкент қаласында қалалар оркестр ашылды. Атырауда екі оркестр бар, Ақтауда екі оркестр бар. Енді сонда бізде дирижерлер тапшы. Былай біз біршама шарбатқан сияқты болғанмен дирижер тапшы. Мен оны біздің консерваторияның ғылыми кеңесінде де айтқанмын. Бұл мамандық жайында, мысалы үшін бізде 20 оркестр болатын болса, жоқ дегенде 40 дирижер болу керек қой, мысалы үшін. 40 дирижер болу керек. Бізде вообще тапшы. Сол себептен жаңағы барған жерде әйтеуір
қолынан келеді анып бер жоқып жатады. Сол мәселе шешу керек. Көптеген адамның енді тісі бата бермейтін мамандық қой. Тісі бата бермейді. Ол енді әркімде де жоқ болса келеді. Иә. Бірақ оған талант керек. Әр солдат генерал болса келеді ғой. Сол себептен әрбір музыкант, оркестр отқан, мильдон брашов, скипашу, қобшы, олар да дирижер болса келеді. Ол дирижер болса адам өзінің қабілеті болу керек қой. Біріншіден, екіншіден оның нақты сол бағытта оны оқу керек болады. Білім керек, иә. Мен болдым да, конышар дейсің болды, көңіл деген оны болмайды. Сол себептен мен сол тұрғыдан қараймын да, және осы бағытта мен ғылыми кеңесте де әңгіме қылдым. Жалпы алдағы уақытта да әңгіме болады да, енді ол менің азаматтық парызым дирижер ретінде, және алдыңғы аға толқын дирижер ретінде. Мен құдай үшін, менің дирижер тағдырымда жаңа азамат айтып кетті ғой, қазақтың ұлы Марғасқа дирижері, эстер халық әртісі Шамон Қажығайыптың класынан мен ресми бітірдім дирижер мамандықты. Және ол кісінің қасында мен дирижер болып істедім. Оның кейін ұлы Тілендиев қасында да мен жұмыс жасап, ұлы Нұрғиса Тілендиев өмірден өткеннен кейін сол уақытта министр культуры, образование культуры Көшербаев мені сол оркестрге бас дирижер аударып, сол жерде 7 жыл жасадым. Оның кейін қайтадан Құрманғазыда бас дирижер болдым. Мен қазір жағдайда мен консерватор адаммын, және отырасыз оркестрінде дирижер істеп жатырмын. Сол себептен жаңағы бұл мамандық бойынша дұрыстап не алмаса маман жетіспейді. Енді біздер қазір біршама жасқа келіп қалған өзінде де мен сол концерттік деятельностьта жүріп жатырмын. Бұл жерде енді былай айтқанда, егер маман востребованный болса, ол шақырылады. Сол енді жаңағы. Жақсы. Енді Меруерт ханым да сіздің шәкіртіңіз ғой. Иә. Өзіңіздің. Меруерт ханда ол бұл екеуде жаңағы консерваторияда бакалаврды оқығанда біздерде оқыды. Оның кейін Меруерт магистратураны Қазақстан халық әртісі біздің капитанмен көрші Базарғали әжібек Жамағбаевтың класынан бітірді. Өте жақсы бітірді. 5 деген бағаған бітірді. Ол 5 деген баға өз алдына, оның кейін ары қарата оны ақтау керек қой. Иә. Иә, сол себептен мінекей. Тәжірибеде де сынап көру керек. Иә, тәжірибеде сынап көру керек. Сол себептен жаңағыда айтып кетті. Қазір мына Ақжауын деген оркестр бар. Сонда енді кішірек камен оркестр болса да, сонда дирижер қызметті атқарып жатыр. Одан басқа нақ тоқтап айтатын Алматы музыкалық колледжі бар. Ол енді республикада бірінші консерватория бұрын ашылған колледж. Сол жерде үлкен оқу орнында ұстаздық қызметте бар. Сол жерде ұстаздық жұмыс жасап жатыр. Және сол жерде коллективный класс басқарып жатыр, оркестр басқарады, яғни еңбек жемісі. Бұл екеуі де енді ерлі-зайыпты адамдар, бірге оқыған, концертін бірге бітірді, еліне бірге есепті концертпен келіп жатыр. Екеуі де алдындағы бір конкурстарға қатысып, енді мен де талай конкурстарда жюриде болып жүрмін. Осы конкурста екеуі де екінші орынды бөлісіп алды. Қай конкурс еді? Ақтау қаласында Боздақ Рыза ханым атында. Иә, Ақтау қаласы Боздақ Рыза ханым конкурсы. Сосын екеуі де өте жақсы мамандар. Енді қыздардың ішінде дирижерлық мамандық өте аз сирек қой. Ол бізде мысалы үшін баяғыда Дудары болса, Москвада, оның кейін Ташкентте Әбдірахманова болса, енді бізде Раиса Садықовадан кейін дирижер болды. Ол да Барқын Көт опен театрда. Енді біз қазір отырыстар оркестрінде Тілендиев Дензухра қарындасымыз бар. Сол сияқты ол қыздар үшін өте сирек. Бұл мамандықтың өзі негізі қыздар мамандығы деп айта алмаймын, бірақ енді ішінара болады. Соның ішінде енді сол істі меңгеріп істеп жатқан қызымыздың бірі осы Меруерт. Еңбегінің жемісін тілейміз. Құдай қаласа алдағы уақытта тағы көрсетеді. Енді бұл келулерінде осы енді елге де бір пәлен жылдан кейін келіп бір өзінің Оралына келіп, бір концерт берсек, халқы көрсекен. Иә, рухани демалса екен, шынында ұлттық өнер ұлықталса екен деген мақсат қой. Аздап бір жетістіктерін көрсетсе екен деп келгендегісі ғой. Енді оған бағаны концерт күні, концерттен кейін халық өзінің бағасын береді. Мен енді ұстаз ретінде бұларға сенім үлкен, Құдай қаласа бәрін ақтайды да, бәрі дұрыс болады. Өте жақсы. Енді Еркін аға, сөз кезегін сізге берсек, жаңа Азамат Асылбекұлы өзі де айта кетті. Жалпы көз алдымызда осы кісінің көз алдында өсті, Құрманғазы оркестрінде қызмет еттік деп өздері айтып жатыр. Жалпы қолдау арнайы келдіңіз ғой сізде бұл өзіңіз осы қос дарынды, талантты шәкірттеріңізді қолдау үшін.
Өзіңіз сапардан келіп отырсыз, иә? Өте дұрыс айтасыз. Біз осы жалпы Қазақтың қатемолласы атанған қатемолла Бердіғалиев ағамыздың 70 жылдық тойын кешегі Қостанай жерінде, Павлодар жерінде керемет дүркін-дүркін концерттер өтті. Содан осы тек пойыздан түсіп келіп отқан ғойын. Осының өзі үлкен құрмет қой шын мәнінде. Шаршау бар енді әрине. Бірақ енді біздің жаңа Азамат пен Меруерт Дәулеткерей атындағы оркестрден еңбек жолын бастағаннан кейін бұл кісілердің осы оркестрге елге тағзым деп концерттің атының өзін қойғанының өзі бір қандай да осы бір белеске жеткеннің бір есепті концерті есебінде ғой. Мен жалпы жаңа осы маэстро біздің Жалғасбек Әмірханұлы бастаған өзімнің ұстаздарыма қашанда алғысым шексіз. Мен ұстазға жарыған шәкіртпін, Құдайға шүкір. Қандай да бір жетістікке қол жеткізген болсам, сол ұстаздарымның арқасы деп қашанда сыйлаймын, ол кісілерді құрметтеймін. Сондай бір ұстаздардың бірі Жалғасбек ағамыз. Бұл кісілер сол Алматыда Құрманғазы атындағы біздің қазақтың қара шаңырағы сол оркестрде қызмет еттік. Ағайдың қасында қанша жыл жүріп, жаңа көмекшісі болдым. Сондықтан біздердің еңбек жолын бастаған сондай үлкен шаңырақтан көрген өнегеміз, тәрбиеміз сол бізге осы қазіргі заманда, қазіргі біздің осы уақытта да рухани азық болып отыр. Енді мына Азамат пен Меруерттің осы келіп есеп беріп атқаны елге деп оркестрдің алдында сөйтіп шығып атқаны бір үлкен біз үшін мақтаныш. Бір жағынан үлкен қобалжу бар. Бәрімізде уайымдаймыз, концерттің сәтті өткенін енді тілейміз ғой бәріміз. Сол жаңа маэстро айтқандай, Азаматтың домбырашылығы өз алдына қазіргі Қазақстандағы санаулы домбырашылардың қатарына кіретін орындаушылығы мықты. Құдайға шүкір оның бәрі де сол ұстаздарының арқасы деп ойлаймын. Сосын Меруерттің жаңа Секен Тұрысбековтің Ақжауын оркестрінде дирижерлық қызметпен айналысып жүргені, Азаматтың да мына дирижерлық нені бітіріп атқан мамандығы бізге мақтаныш. Амандық болса, осы жаңа майстер айтқандай дирижерлардың армиясын толықтырады деген ойдамыз. Сондықтан ертеңгі концерттеріне сәттілік тілейміз. Бүкіл Дәулеткерей оркестрі бұл кісілердің концертіне 100% өздерінің қызметін жасайды. Сол өздерінің туған ұжымы ғой. Сондықтан алдағы уақытта да шығармашылық табыс тілейміз. Ертеңгі концертке сәттілік тілейміз. Тамаша. Енді рухани азық боларлықтай бір өнегелі әңгіме болып жатыр ғой. Осы тұста сізден бір қонақ кәде сұрасақ. Тамаша. Қандай күйді тартып өтесіз халыққа? Жалпы енді жаңа есеп беру дегенде ағайларымыздың көптеген жылы лебіздеріне өзім іштей қуанып отырмын. Рахмет айтқым келеді. Бұл да енді бір біздің еңбегіміздің бағаланған шығар. Енді сырт көз сыншы дейді ғой, барлығы көрініп тұрады. Сондай мына күйшілік жағынан күні кеше мына Қадыр Мырзалиев орталығында кербез күй деген күй кешін берген болатынбыз. Сол енді сол күй кешінің бір қалай айнасы болсын деп енді Құрманғазы бабамыздың теріс қақпайын күй тартып берейін. Айдалай. Тамаша, мархабат. Thank you.
рахмет. Тағы да сұхбат барысында күй тартыла жатар. Енді жалпы қазіргі таңда сіздерді байланыстыратын құдіретті өнер, жаңағы сиқыршы, сиқырлы таяқшаның құдіреті десек те болады. Шындығында енді өздеріңіз жөнінде де ақпарат бере кетсеңіздер, жалпы осы бір дарын, қасиет сіздерге кімнен дарыт деп айта аласыздар? Өздеріңіз жөнінде ақпарат естісек. Жалпы біріншіден мен ойлаймын, біздің бақытымыз осы батыс елінде, батыс топырағында туған біздің өзі ол бір құдірет деп ойлаймын. Себебі көп жағдайда бұл топырақпен даритын дүние. Бұл енді ата бабаларымыздың мықтылығы ғой, жа Құрманғазы, Динадан бастап Дәулеткерей бабамыз бар. Енді жалпы сол бабаларымыздан тұнған өнер бізге, мынау мен өзім нағашы жағым, барлығы енді өнер адамдары, сол енді нағашы жағымнан жұқты барлығы еді. Өз басым өнерім енді. Баланың жақсы нағашыдан деген сөз бар ғой қазақта. Өте жақсы. Меруерт ханым, өзіңіз жөнінде айтыңыз. Жалпы құдіретті өнермен қанша жасыңызда алғаш танысып едіңіз? Сізді кім әкелді осы өнерге? Енді мен біреу әкелді деп айта алмаймын. Өзім таңдадым бұл жолды. 8 жасымнан бастап фортепиано класы бойынша музыкалық мектепке өзім бардым. Өзім қызығушылықты танытып өзім бардым. Отбасымда жалпы әкем жағында барлығы өнер адамдары, бірақ музыкант емес, актерлар. Анам өзі Қаратөбенікі. Енді өзіңіз түсініп отырсыз. Қаратөбеде енді анам жас кезінде ән айтты, хорда ән айтты. Бірақ енді арғара жалғастырмады мамандық ретінде. Сол музыкалық мектепті бітіргеннен кейін Құрманғазы атындағы Саскольжге оқуға түстік. Одан кейін консерваторияда көптеген ұстаздар, бакалаврда өзім ұстазым Жалғасбек Әмірханұлда шеберлік сыныпты өттім. Кейін бағанағы Базарғалия жылында магистратурада. Базарғалия жылы мені бакалавриатта екінші курста оқыған кезде мені бір конкурста байқаған болатын. Содан мені маған ауыс деп шақырған болатын. Кейін ол кісіге ойланып, мүмкін магистратураға сізге келсем бола ма деп, әрине болады, 2 жылдан кейін кел. Сол Алланың қалауы шығар, сол кісіге оқуға түстім. Ол кісі енді 40 жыл бойы Абая театр және опера және балет театрында еңбек етті. Қазіргі таңда консерваторияның ұлағатты ұстазы. Енді бұл кісі енді көптеген тек қана өзі как дирижер ретінде емес, енді адами қасиеттер өте мол кісі. Көп нәрсе үйрендім десе болады. Ал Жалғасбек аға енді ол өте бөлек кісі. Ол кісінің қасында мен жұмыс атқарып жатырмын ғой. Ақжауын камерлық оркестрде осы 2 жыл бұрын Алматыда Секен ағамыз ашты. Сол өзімнің алғашқы жолдарымды еңбек еткен Алматы қаласында осы Жалғасбек ағамыз көп әсер етті, көп маған қолдау көрсетіп, керек кезде кеңес беріп, білмей жатқан нәрселерін көп сілтеттесе. Осы кісі сол енді. Тамаша. Жақсы, енді Жалғасбек аға, жалпы сіз Маңғыстаудың топырағында дүниеге келдіңіз. Өзіңіздің аталарыңыз осы дарабоз күйшілермен бірге қатар жүрген. Сонымен қатар нағаш атаңыз қобызшы, қолөнерші болған екен. Жалпы өнер сол жандардан дарды деп айтсақ болады ғой, иә? Иә, біледі екенсіз бір шамада. Енді былай ғой. Мен әкемнің әкесі, яғни атам Рүстем Базарбай, аталарым ағаны өлді. Бұлар жаңағы бізде мына Маңғыстау өңірі, оның бір уақытта, сол уақытта заманға байланысты мына Түркменстанда болған. Сол уақытта мына Өскенбай және Мұратпен қатар жүріп домбыра тартқан адамдар елде. Сол себептен жаңағы ол жанда дарыған бар шығар. Екінші жағынан мен нағашы жағымнан сәл басымды да шығар деп ойлаймын. Нағашы жағымнан да жаңағыдай үлкен жаңағыдай өнер адам болған. Сондай жыршы, сондай болған. Соны ойлап отырмын, сол сөзге ажанда бір атадан, анадан келетін зат болады ғой. Оны сен, мен өзім мамамда, анамда жаңағы мектепте мұғалім болған мен уақытында, ол уақытта жаңағы аудандарда
театр постановкалады ғой, пьеса айтады ғой, ата пьеса деп айтады ғой. Сол ата кәдімгі ақ жүністің рөлін сонда ойнаған адамдардың бірі болғанда, соның бәрі дарыған шығар енді. Оның бері жағында енді адам өзі қалыптасуына бірдеңе септігі тиеді ғой. Онысы мен жаңағы оқыған уақытта ұстаздарыма байланысты. Енді ол уақытта ұлы Шамон Қажығайтов класында түсу деген ол кафедра меңгерушісі, өзі консерватория совместитель. Онда бір төрт ақ студент болады, онда в основном аспиранттар болады. Сонда сол кісінің класына түсіп, соның кісінің тәрбие алу. Ол кісі енді бұл жерде Шамон Қажығайтовты бір екі ауыз айтпау кеткен, мен просто шәкірттерімді айтуға тиістімін. 95 жылдық еді Шәкеңнің, мысалы үшін. Енді ол действительно просто тек народный союз. Народный союз просто так берілмейді. Ол действительно сол уақытта үлкен деңгейге жеткен қазақтың ұлы маманы ғой, былай айтқанда. Және оның жүріс тұрысы, оның білімі, оның интеллектісі, оның эрудициясы. Енді сонда адам қасы жүрген адам тіпті орташа шәкірт болған өзінде оның төмен болуға тиісті емес, былай қараған уақытта. Оның енді ұлы тілендиіп, ол да дарабоз үлкен күйші, ел жар адам. Оның қасында да қызмет ұстаса, мен құда шүкір өзім бер жолымда сондай жолдарды өттім. Оның Россияда Арнольд Кац деген үлкен народный союзда жүрдім. Соны жеме жем келгенде қазір сол мектепті өтіп келдік та, енді қазір қарап отырсақ біздерде қазір ақсақал дирижерлер болып қалдық. Мына біздің үлкен дирижерларымыз Тілендиев, Қажығалиев, Мырзабековтер өмірден өтті. Қазір осы менің әріптесім, курстасым Айтқали Жайып бар, біз бар. Осы санаулы адамдар осы мына қазір міне іні шәкірттеріміз бәрі бізден ақыл кеңес алады. Оған да құдайға шүкір, оған да жеткен де бар, жетпеген де бар. Енді осы сөз байланысты жаңа Шамонды айтып отыр. Шамон Қажығалиевтің 2001 жылы бірінші кәсіби дирижерліктен ең бірінші конкурс болды. Ол уақытта Тілендиевтің конкурсы болған жоқ. Ырзаханов та, басқа да, Рыспай да, басқа да конкурс болған жоқ. Ең бірінші Шамон Қажығалиев атындағы конкурсы осы Шәкеңнің топырағынан өшеді Орал өңірі өткізді. Сонда жап жас оркестр, Еркін Шахметұлы жаңадан келіп жатқан жап жас аппақ ақ жұмыртқадай дирижер келіп жатты екеуі. Жәмила келін екеуі келіп жатты. Соны Уата Қырымгерей Қажимович оркестрдің көркем жетекшісі болды. Осы кісі дирижер келіп жатты. Сол уақытта бір жасар ған оркестр әлі бір жасқа да толмағанда, сонда бірінші үлкен былай айтқанда всеказахстанский конкурс болды ғой. Сол уақытта тек қана Алматы, Астана, Орал емес, бүкіл Қазақстан қай жерінен келіп, көп деген дирижерлердің санын білмеймін, қанша көп дирижерлер қатысты. Сонда жаңағы үлкен концерт бағдарламаны кіріп шыққандай, сонда 10-11 айлық оркестр алып шыққанда мен үлкен ризашылық білдім де. Ол уақытта енді мен уже отырыс оркестрдің бас дирижерін құрмағаннан кейін консерваторияның доцентімін. Ол уақытта мен былай есеппенен қараймын ғой, сол салыстырма түрде қай оркестр қалай болар еді де, мысалы үшін да ол бір жаңағы кездейсоқ жағдай емес. Сол уақытта кіріп шыққандай жап жас, жас шыбықтай оркестр былай майыса, былай майысатын сол оркестр үлкен деңгейде пәленбай адамның талабына сай болып соны орындап шықты ғой. Ол жаңағы біреу анау Фурман ауданынан келді, біреу Жетісайдан келді, біреу анау Шымкенттен келді, біреу Атыраудан келді, біреу Ақтаудан келді. Әркімнің талабы әртүрлі, солардың сол әрқайсының талабына, яғни солардың ишратына сай, ишрат дирижерге жеске сай соның бәрі орындап берудің өзі бұл оркестрдің сол уақытта мен болашағын болжадым да, бұл оркестрдің болашағы үлкен болады деп. Енді ұлы Дәулеткерей атындағы оркестр және сол уақытта кіп кішкентай жас оркестр сол үлкен бағдарлама алып шықты, үлкен мақтанышпен алып шықты. Мен соны әлі күнге дейін айтамын да және айтып жүремін де. Сол себептен соның ішінде мінекей Қырымгерей Қажимович кеше ғана дүниеден өтті, кешегі сенбі күні жылы өтті. Ол кісінің еңбегін айтпауға болмайды. Біздер бірге жүрген әріптестер, замандастар ішкі мәңгілік емес. Сол себептен Қырымгерей Қажимовичтің еңбегі, осы оркестрдің қалыптасуына қосқан үлесі, оның артынан менен үлкейіп қатырмын деп жас талант Еркін Шайхметұлыны дайындап, кейіннен сол қызметті соған беріп және тағы да дирижер болып қалып осы күні кешегенде осы оркестрдің бас қасында жүрді. Сол себептен Қырымгерей Қажимовичті бір айтып өтуіміз керек болады. Қазір жағдай енді
15 жылдық жақындап қашар, еркінен де осы әркесі басқарып келатыр. Үлкен жетістіктер өсу. Әдесінде сол кезде біз Астраханда помнишь, бір 2003 жылы мен отыр бастыр жүрмін. 2003 жылы Астраханда, Россияда үлкен бір форум болды, білмеймін. Сол уақытта сол Алматыдан отырасаз келді, Оралдан Дәулетке келді, Атыраудан Дина келді, Маңғыстаудан Абыл келді. Сонда үлкен бір мерекеті болды, бір керемет бір уақыттар сол 11 октябрь, ноябрьден уақыттап, сол уақытта болды. Сонда сәттерде оркестр жас болса, сол уақытта, сол уақытта да 3 жасар оркестр ғой, мысалы үшін, үлкен деңгейін көрсетіп, сол уақытта осылармен аға-аға деп, ұстаз деп қасымызда шауып жүрді. Енді сол себептен осындай аға деген құрметке, ұстазға деген құрметке, профессор деген құрметке адам лайықты болу керек те, мысалы үшін, сен мені сыйласайшы, мен сені ұстаз дегеннен жай тек сыйласа алуым мүмкін де, мысалы сол себептен мен құдайға шүкір, мені ұстаздарым, мен тікелей класында оқығаным бар, оқымағаны бар, былай да менен ұстаз тұтқаны бар, сол себептен мен енді көп жағдайда құрметке бөленіп жатамын. Сол себептен мына осы келу сәтте де мен өзім тікелей шәкірттерім аға жүріп келіп кетіңіз деп осы бір сапарға келдім. Сол себептен мінекей Орал университетіне келіп, батыс Қазақстанға келіп, сіздермен мына теледидар арқасында болса да сұхбаттасып жатырмын. Тағы сұрағы болса сұрап жатар. Ертең концертімізді тағы жүздесеміз. Тамаша, біз де сізбен сұхбаттасып, осылай сырлы сұхбат құрып отқанымызға қуаныштымыз. Енді жалпы жаңа өзіңізді айтып жатырсыз ғой, енді дирижерлік жетіспейді десек те, осы дирижерлік салаға келетін адамдар көбі таңдай бермейді. Себебі өзіңіз айта кеткендей, көбінің тісі бата бермейді дедіңіз. Осы бір талғампаз, сіздің осы домбырашылықтан, осы бір талғампаз бекзат өнерге келуіңізге, осы бір дирижерлік саланы меңгеріп жатырғаныңызға не себеп деп айта алар едіңіз? Енді оның бірден бір себебі жалпы өнерге деген махаббат шығар енді. Жалпы бұл өнерге мысалға ешкім бізді қолымыздан жетектеп алып келген жоқ. Қанша жаңағы нағашыларым, туыстарым барлығы музыкант деген өзінде де ешкім сүйреп алып келген жоқ. Қазір енді жағдайда балаларда басқаша ғой. Балаларын жаңағы үйірмелерге жазып жатады. Жоқ, бізде олай емес. Өзім барып жазылдым домбыраға. Сосын осы өнерге келдім махаббатпен, былай айтқанда. Енді жаңа меруертті айтып жатыр, еркін ағамызды көрдік. Талай біз ана курстастарымызбен Құрманғазы оркестрінің бас дирижері Жалғасбек Бегендековтің жаңағы өзіндік бір ерекше жастарын қарап отырып тамсанатынбыз да. Соның барлығы енді әсер етті ма деп ойлаймын. Енді соған біз шабыт алып, содан сол колледж қабырғасынан оқып негізі осы дүние басталды. Бірақ енді әркім өз мінезін тартады, домбырада да өнерде де сол мінезімен жүреді. Мен сол мінезім бір алған дүниені соңына дейін жеткізген жақсы көремін. Мысалға домбыраны алдым, барынша енді мүмкіндігім жеткенше енді орындап келдім. Әлгіден енді орындаймыз ғой. Енді осы салаға түсіп, сол тыңғалықта түсіп жатырмын енді. Осы ағаларымызға еліктеп, осылардай болайықшы. Енді ол әңгіме еліктеуде емес, әңгіме осы біздің бек өнеріміз, біздің ата-бабаларымыздың күйлеріміз, шығармаларымыз соларды халыққа насихаттау. Тамаша. Енді сіздерді байқап отырмын, кеуделеріңізде жалт-жұлт еткен медаль тұр. Таныстырып өтіңіздер. Керемет. Меруерт ханым, сізде бір емес, үшеу тұр екен. Таныстырып өтіңізші. Енді мен мына қызмет еткеніме көп та аз да емес енді, бірақ мынау ең алғаш қалған төсбелгі мынау. Үздік жас маман деп 2020-да қателеспесем Чайковский атындағы, Петр Ильич Чайковский атындағы музыкалық колледжде осы алған болатынмын. Мәдениет министрлігі Астана қаласынан. Кейін мынау енді СНГ деп айтады, ТМД елінің үздік педагогы атандым. Бір жылдан кейін. Бір жылдан кейін үздік жас маманнан бірден ТМД елінің үздік педагогы берді. Ол енді мен өзім жақсы көрем, тоқтамай, алға өзіме мақсат қоям, ұмтыла берем. Әрине, бұл маған мотивация ретінде. Енді ең соңғы мынау үшінші алған осы биыл. Ол Қазақстан Республикасының құрметті азаматы. Бұл енді күтпеген Қазақстан Республикасы. Күтпеген мен үшін.
Бас Қазақстан Астана қаласына шақырту алып, осы қыста барып келген болатын. Былай жалпы негізі мына Қазақстан Республикасының құрметті азаматы дейді. Біреу қарайды да жанынан жап-жас болып, қандай мысалға деген сияқты ой туы мүмкін ғой. Бұл жерде бұл ұйымдастырушылардың еңбегін бағалап, мысалға аға буын өкілдері бар. Үлкен ағаларым Жалғасбек ағалар сияқты. Соның жалғасы үзілмесін деген ниетпен жастарда да осы марапатқа рух беру, жігер беру мақсатында ғой енді шындығында еңбектің еленгені деп есептеймін. Иә, тамаша. Енді азамат аға өзіңізді айта кетіңіз. Мен енді айтқан новосвеченый дейді ғой, күні кеше ғана осы елге тағзым деп сәлем беріп келіп жатырғандағы дүнием, осы ағаларымыз, осы елдің азаматтары осы өнерімізді бағалап, сол құрметтеп осы күні кеше күй кербез, кербез күй деп күй кешін берген. Сол жерде күтпеген жерден осы Бауыржан Қалиолла ағамыз осы Батыс Қазақстан облыстық филиалы бар мынау айтыс ақындары жыршы термешілерінің солардың ұйғарымен тағайындалуымен осы Сырым Батыр Датұлы атындағы осы көпке беріле бермейтін медаль ғой. Иә, соны енді үлкен құрметпен берді. Бұл жерден бұл медальге таласып жүрген адамдар көп сияқты, енді бізге бұйырыпты, енді көп-көп рахмет айтқым келеді. Енді осы бір жауапкершілікті осы ұстап жүру міндеттейсіз ғой алдағы уақытта. Мен сәл қосып жіберейінші, енді Құдай қаласа азаматтың омырауына тағы да алдағы уақытта орден медаль орын алар деп ойлаймын. Себебі мен өзім бұны дирижер ретінде үлкен үмітпен күтіп отырмын дағы. Бұл енді Қазақстан ішіндегі конкурстар қатысып жатыр, қатысады дағы, бірақ енді халықаралық конкурстар болады Италияда, Австрияда. Сол конкурсқа қатысып сол жерден лауреаттық атағы әлде де сол омырауына орын алады деп сенемін. Бұйырса, өте жақсы. Енді өздерінің тілектерін жолдап жатқан көрермендер бар екен, оқи кетсем. Қайырлы күн Күншуақ бағдарламасы бүгінгі студияға келген құрметті меймандарымызды көргеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі кеште тек қана сәттілік тілеймін дейді. Бұйырса, баруды жоспарлап отырмыз. Өте бір сырлы сұхбат болып жатыр. Көп рахмет Күншуақ бағдарламасында осындай біздің өнерімізді насихаттап жүрген жандарды әкеліп таныстырып жатырсыздар деп өзінің тілегін білдіріп жатыр екен. Өте жақсы. Тағы да тілек білдіре отырып өзінің сауалын да жолдап жатқан көрермен бар екен. Сәлеметсіздер ме? Күншуақ бағдарламасы қандай кеш және қашан қай жерде өтеді деген уақытын білгім келіп тұр. Билетті қай жерден алсам болады дейді. Күй өнерін мен өте қатты жақсы көретін едім, отбасыммен барайын дейді. Өзіңіз тағы бір мәрте ақпарат бере кетіңіз. Иә, бұны тағы да бір айтылған артық етпейді ғой. Иә. Жаңа басында айтып жатырмын, біздің осы мәдениет облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен осы филармония бар, Хадиша Бөкеев атындағы театр бар. Сол ұйымдастырумен енді қолдауымен бұл концерт тегін өтеді. Тамаша. Иә, сондықтан барлықтарыңызды 24 мамыр күні ертең. Күні ертең сейсенбі күні 19:00-де Хадиша Бөкеев атындағы театрда елге тағзым концертінде жаңа ағамызды таныстырдың да өзге де біздің жаңа мұхиттың әні бар, күйлері бар, соны орындайтын әртістерді мен таныстырмай отырмын. Кішкене ішім қалай айтса болады, тынышталмай отыр еді. Бір реті келсе осы жерде айтып кетсем. Толықтырып. Иә, толықтырып ағамыз бастап келді, міне сосын концертімізді Құдай қаласа мына Еркін Шахметов өзі бастап бізді береді Құдай қаласа. Содан бөлек әншілерден еңбек Ерен еңбек үшін медалінің иегері Айбар Қайырханов әнші, одан бөлек халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты дәстүрлі әнші термеші Данияр Елеуов. Содан енді тонау Атыраудан, Ақтаудан қонақ болып келе жатырған жігіттер бар. Жәнібек Жәмиев, Сағдат Алтыбаев. Сонымен ісінің мықты мамандары, кіл мықты жиналған бір керемет кеш болайын деп тұр ғой. Өзімнің досым енді осы жерде Дәулеткер оркестрінде дирижер болып жұмыс жасап отырған күйші дарын жастар мемлекеттік сыйлығының иегері Жарас Сатыбалдиевтар өнер көрсетеді. Өте жақсы. Тағы да тілек жолдаған көрмен бар. Қайырлы күн Күншуақ бағдарламасы дейді. Өте тамаша. Азамат Шынаров, сіздің шығармашылығыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Өте мықты домбырашысыз дейді. Тағы да бір күй сұрасам бола ма? Күйді өте керемет шырқады, жаңа тыңдап қанбай қалдым дейді. Тамаша. Өзіңіз енді жұп болсын демекші, тағы бір қонаққа ретінде күйісін ұсаңыз. Бұндайда жалпы не тартарын білмей қаласың, күй көп қой енді. Yeah. Енді барлығын бірдей тартқың келеді, насихаттағың келеді.
енді мына көптеген жылдар бойы осы Алматы барғаннан бері өзіміздің жерлесіміз Сейтек Оразалының шығармашылығын зерттеп, соны насихаттап келемін. Енді бүгінде енді соны айтқанда дәстүрім бұзбай, Сейтек бабамыздан бір күйді орындап берейін. Тамаша. Қабыл алыңыздар. Көптің сүйіп тыңдайтын күйлерінің бірі Сейтек бабамыздың ол Торат күйі екен. Өзінің астындағы Торатына риза болып, енді өмірі оңай болған жоқ қой өкісінің. Сол өзің атына риза болып шығарған күй екен Торат. Сұхбат барысында айта кеттіңіз ғой, бұл дүниеде еш нәрсе мәңгілік емес деп. Енді шындығында өнер деген құдірет мәңгілік, осы сіздерді мәңгілік ететін өнерлеріңіз өміршең болсын дегіміз келеді. Құрметті көрермен, бүгінгі сұхбатты қорытындыласақ, ертең болатын Хадиша Бөкеева атындағы елге тағзым атты рухани кештің куәсі болыңыздар. Бүгінге осы Күншуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тамам. Жан-тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.